Мен сіздерге қазір сұранысқа ие өнімдердің бірі туралы айтқым келіп тұр. Ол бізде пармелит деп аталады. Яғни пармелин шөбі бар құрамында, топинамбур тамыры бар, тағы басқа шөптерден тұратын осы фитотаблетки. Бұл біздің бронхо өкпе жүйесінің жұмысын жақсартады. Суық тиген кезде суықтың асқынбауын алдын алады. Және иммунитетті көтереді. Жаңбыр жауып, үйге тоңып келдіңіз, жұмысқа тоңып келдіңіз, с собой алып жүрсеңіз, таблетка мынау алып жүруге ыңғайлы. Кипятокқа араластырып таблеткасын ішіп алсаңыз, сізді тұмаудан алдын алады, асқындырмайды. Ал енді уже асқынып кеткен тұмау болса, бронхо өкпеге түсіп кетпеу үшін, асқынып кетпеу үшін, немесе сауығу үшін сіздерге ішуге рекомендую. Престелген шөп, көріп тұрсыздар, 2 таблеткасын 200 мл ыссы кипятокқа араластырып ішіп аласыз.